ArcelorMittal Temirtau akcionerlik qoğamın başka investorlarga beru turalı әлеуметтік желіде тараған ақпарат жалған. Бұл туралы үкіметтің баспасөз қызметі хабарлады. Қазір үкімет нысанда шетелдік инвесторларға беру мәселесін қарастырып жатқан жоқ. Кәсіпорынның меншік құқығын Қазақстан Республикасының пайдасына беру туралы келісім шартты рәсімдеу жұмыстары жүріп жатыр. Дәл қазір бізбен тағы бір мәжіліс депутаты, заңгер Абзал Құсман байланысқа шықты. Абзал Мырза, қазір кәсіпорынмен арадағы келісім шартты үзу жұмыстары басталып кетті, құжаттарға қол қойыла бастады. Осы тұста мынадай заңды сауал туындайды. ArcelorMittal басшыларына ешқандай шара қолданылмай ма? Жалпы бұған дейінгі оқиғалардың бәрін ескере келе, заңмен қандай жаза қолдануға болады? Осы турасында айтып берсеңіз. Өкінші керей, бізде мынау халықаралық шарттар біздің Қазақстанның заңдарынан жоғары күшке ие. Оны бәрімізде білеміз. Сонтан оның ана осы Қазақстанда қызмет етіп жатқан қандай да бір болмасын қызметкерлер болмаса, дәл металдың өзіне немесе басқа да акционерлер болатын болса, оларға біздің қылмыстық заңнамамен мысалы үшін шаралар қолдану ол мүмкін емес нәрсе. Кейбір қаржылық аналитиктер жалпы келісім шартты бұзу процесі енді айтылып жатыр ғой қазір, үкімет те президент те айтып жатыр. Келісім шартты бұзу процесі ұзаққа дейін созылып кетуі мүмкін және бұл проблемалы процесс болады дейді қаржылық аналитиктер. Сіздің ойыңыз? Келісімнің бұзу әр түрлері бар. Өзара келісім бойынша бұзылады. Дәл бұл жағдайда жаңа өзіңіз де атап өттіңіз, осы 95-ші жылы біздің нарыққа келгелі бері тіпті 2000-нан бері қарай қайтқан қаза тапқан адамдардың санын есептейтін болсақ, кеншілердің онда 100-ден асты. Осы адам өліміне байланысты бұл келісімшартты бұзу процедурасын тездетуге, жылдамдатуға болады. Негізі біз қазір тек қана ArcelorMittal-дың ғана жауапкершілігін айтып жатырмыз. Бұл жерде мынау жергілікті атқарушы орган біздің үкіметтің де жайбасарлығын айтпасқа болмайды. Ал жауапкершілікті қозғаған кезде біз тек қана осы компанияның ғана емес, сонымен қатар біздің мемлекеттік органдарында кейбір жауапкершілік туралы мәселені күн тәртібіне қою керек деп мен өз басым есептеймін. Осы биылдықтың өзіне екінші рет мынау жарылыс болып жатыр, екінші рет ондаған адам қаза тауып жатыр. Ал осы тамыз айында болған жарылыс кезінде бір топ мәжілісмендер осы айымтамен ендігі жерде келісімшартты бұзуды талап етті. Басында үкіметте тіпті Әлихан Смайловтың өзі де бұған жаңағыдай келісімшарт бұзылатын болады деді. Арада екі апта өткеннен кейін Ерұлан Жамаубаевтың аузымен, яғни өзінің вице премьерінің аузымен оны жаңағыдай заңдылықты талап етуіміз керек, бірақ та жаңағыдай қатаң жаңағыдай шараларға барудың қажеті жоқ деген бағытта әңгімелер өзгере бастады. Міне арада бірнеше ай өткеннен кейін тағы да қайталанып отыр. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұны ұзын арқан кең тұсауға салмай, біз ендігі жерде бір жақты етуіміз керек және ол менің ойымша келісімшартты бұзу осы биылғы жылы жүзеге асатын процедура. Егер жаңағыдай ArcelorMittal бастап бұған қарсылық танытатын болса, онда халықаралық деңгейде оған өзіне шара қолдануға болады, жаңа айтқандай санкцияға салуға болады, экономикалық шаралар салуға болады және оның жалпы тек қана Қазақстанда емес, әлем бойынша көптеген елдерде осындай металлургия саласында инвестиция бар ғой, ол әлемдегі 4 алпауыттың біреуі. Сондықтан ол басқа елдегі бизнестеріне де өзінің салқынын тигізетін болады. Абзал Мырза, енді ең үлкен мәселе менің ойымша бұл жерде келісімшартты бұзу дейтін ол күн тәртібінде, оның үстіне президенттің тарапынан айтылған жерде ендігі жерде ол шешілген мәселе деп есептеймін өз басым. Мәселе осы ArcelorMittal-дың орнына басқа қандай инвестор келеді. Осы тұста мына мәселені сұрағым келіп отыр. Басқа инвесторлар, қандай инвесторлар келеді? Расында да қызық. Бәлкім осы жағдай қайталанбайтындай, осы жағдай қайталанбас үшін болашақта келетін инвесторларға талап, шарт, жауапкершілікті күшейту керек шығар. Яки өзінің жеке мүддесін ойламай, халықтың да мүддесін ойлап, қазақ халқы үшін жұмыс істейтін етіп, сонда бәлкім заңмен бекіту керек шығар. Сол бір пункттерді, әрбір баптарды жеке-жеке бір білмеймін енді қарастыру керек шығар. Заңмен шегелеп тастау керек шығар.
bu yerde aytılatın mesele eng bastısı kelisim şartlarda biz teng derecede jasawımız kerek. Yani Kazakstan da özünün jağıdayı müddesin korgoo kerek osu kelisim şart jasaw barsında. Jäne eng ülken bu yerde katelik bizdin kezinde jol berip koygan katelikimiz. Däl sol kezde men misal üçin öz basım Kazak Memleketlik Zaan Akademiyasında student bolduk. Sol kezde bizdin ustazlarımız aytadı. Mına jasalıp jatkan halkaralık şarttardın barlığı negizinde koğamğa aşık bol kerek. Bärlik zangerler okup, körüp, taldaw kerek onu. Koğam bolup talqılaw kerek dep. Tipti koğam tügel atsal salmasa da sol kezde mınau zanger galımdarın tarafından köptegen narazılıklar boldu. Kanday jağdaydız. Mine osın saldarın tartıp otırmız kazır biz. Sondan birinci kezekte bu jerde aşıktık kerek. Yani kelisim şarttar kanday negizde, kanday bizdin talaptarımız var. Kanday biz jağaday ekonomikalık budan tiyimdi bizler üçün degen meseleler barlığı başkana mayşammen karalı kerek. Sondan menin özümnün oyumşa endi kıskartıp aytkan kezde ArcelorMittal'da ketiru oñay, bırak orna jaña investor tartu bir qatar waqtı talap etet. Yani sozulattı. Jaqsı, Abzal Mirza, waqt bölüp suhbat bergeniñize köp rahmet aytamız. Amandıkta jüdesek, sağ bolıñız.